Мүмкіндігі шектеулі адамдардың қажеттіліктерін қанағаттандыру және оларға уақытылы көмек көрсету үшін арнайы әлеуметтік қызметтер порталы жұмыс істейді. Жыл басынан бері аталмыш жүйенің көмегімен 719 адамға қызмет көрсетілген. Мы 6 услуг. Біз 6 түрлі қызмет көрсетеміз. Біріншісі протездік ортопедиялық көмекке құжаттарды рәсімдеу. Екіншісі сурдо немесе тифло құралдарға техникалық құралдарға құжаттарды рәсімдеу. Келесі курорттық емдеудің дизайны. Содан кейін ымдау тілін есту арқылы безендіру қызметі бар. Бюджетке келетін болсақ, мүмкіндігі шектеулі адамдарды әлеуметтік қолдауға арналған бюджет 2 есе артты. Биыл мүгедектігі бар адамдарды әлеуметтік қорғауға 1 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Мүмкіндігі шектеулі жандардың әлеуметтік маңызды нысандарға қол жетімділігін қамтамасыз ету аса өзекті. Осы мақсатта өңірдің 1672 нысанына пандустар орнатылған. Аймақтың мүгедектер қоғамдық бірлестігі өзекті және аса маңызды мәселелерді назардан тыс қалдырған емес. Ақниет мүгедектер қауымдастығы ірі ұйымның қатарында. Оған 15 жылдан астам уақыт Қымбат Досмағанбетова жетекшілік етіп келеді. Ол қоғамдық белсенділігімен қатар мүмкіндігі шектеулі тұлғалар арасында үстел теннисінен Қазақстан чемпионы. У нас такого не было, потом уже у нас начались. Бізде көп не болған жоқ, бірақ өзіміздің белсенділігіміздің және қолдаудың арқасында жеке көмекшілеріміз пайда болды. Инватакси қызметі іске қосылды. Тегін арбашылар гигиеналық құралдар бере бастады. Мүгедектердің бірлестігі бар бізде. Сонымен қатар көз, құлақ кемістіктері бар жандардың қоғамы бар. Бірлесіп мәселелерімізді шешеміз. Қажетті заттармен қамтамасыз ету және көмек көрсетуге қатысты мәселелерді қозғаймыз. Қоғамдық ұйым мүшелерінің айтуынша, белгілі бір нысандарға және дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етуге қол жетімділік мәселесінде бірқатар қиындық бар. Ал жалпы алғанда мүмкіндігі шектеулі жандарға тиісті деңгейде назар аударылып отыр. 2024 жылға дейін облыста осындай жандарға арналған 4 сауықтыру орталығы салынбақшы. Айсәуле Сезбек, Аслан Абуталипов, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.